Димаш Кудайберген Нью-Йоркте алғаш рет жеке концертін өткізді. Музыкалық шара атақты Барклейс Центр алаңында өтті. Кезінде мұнда Бейонсе, Мадонна, Риана, Пол Маккартни секілді жұлдыздар өз өнерін көрсеткен болатын. Концерт ақыштағы Қазақстан күндері аясында еліміздің мәдениет және спорт министрлігімен ұйымдастырылды. Салтанатты шара барысында Димаш ескі әндерді де, ән кешіне арнайы дайындаған жаңа шығармаларды да көпшілік назарына ұсынды. Әндер қазақ, ағылшын, орыс және қытай тілдерінде орындалды. Сүйікті әншісімен кездесуін асыға күткен көрермендер Димашты өте жылы қабылдады. Зал көрермендерге лық толып, концерт үлкен аншлагпен өтті. Шетелден келген азаматтар, көптеген көрермендер бізден қосылып қазақтың әнін жырқайтын болса екен, сол күнге жетсек деп. Сол күнге қазір енді біздің Димашымыз жетіп, бақыттан кәдімгідей төбеміз көкке бір ғана ел жетпей тұрған секілді. Димаш бала кезден айтатын, мен әлемге қазақтың әнін танытып, әлем жұртшылығының алдында өнерімді көрсеткім келеді деп. Енді сондай арманының бір белесіне шығып жатыр. Елдің абыройы, бүтін қазақ елінің мерейі деп ойлаймын. Және Димаштың тыңдармандарына, тілеуін тілеген барлық ағайындарына, әлемнің әр түпкірінен келген әрбір жан керіне шын көңілден рахмет айтқым келеді.